Дәстүрін дәріптеген бір болған халықпенен Інжу Маржан бағдарламасы телекөрермен төріне табылсын. Армысың ағайын. Бүгінгі кешіміздің қонағыменен таныс болыңыздар. Бүгінгі Інжу Маржан бағдарламасының қонағы Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияның әншісі. Дәстүрлі әнші, жыршы, термеші Фархат Оразов. Қош келдіңіз аға. Қош көрдік. Фархат аға, мынау дәстүрлі ән жыршылық өнерден бөлек өзіңіз ұстаздық жолда да қызмет етіп жатырсыз. Жалпы Інжу Маржан бағдарламасының мақсаты өскелең ұрпаққа, жас буынға дәстүрлі ән күй өнерін, жыр өнерін насихаттау болып табылады. Ел білет өзіңіз халықаралық республикалық жыршылар байқауының лауреаты екеніңізді. Сізді бүкіл қазақ елі батыста кім бар жыршы дегенде Фархат Оразов деп айтып жүретін бәрімізге белгілі. Жалпы енді мынау қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысы әрине өкінішке орай жырдан кенже қалып тұрған жайымыз бар. Күйден, дәстүрлерінен жақсымыз да осы жыр бағытына келгенде кішкене бәсеңдеп қалып тұрмыз. Жалпы оның сыры неде деп ойлайсыз? Армысыздар, құрметті телекөрермендер, алдымен осы Інжу Маржан бағдарламасын ашып осындай халыққа біздің рухани мол мұраларымыз, ән жырымызды, күйімізді насихаттауға бел шеше кіріскен өздеріңізге алғыс айтамыз. Мынау осы істі, осы керемет ұлағатты шаруаны облыс халық шығармашылық орталығы Ақжайық телеарнасы бірігіп осындай керемет жоба жасап жатсыздар. Бұл енді өте сәтті, жақсы шығып жатқан жоба деп ойлаймын. Себебі біздің осы ұлттық мұраларымызды және сол асыл қазыналарымызды өміріне серік еткен өнерпаздарды халыққа таныту мақсатында, эфирге жазып, сол архивке қалдыру мақсатында осындай шара ұйымдастырып жатсыздар. Соған көп-көп рахмет айтамыз. Рахмет. Енді жаңағы сұрағыңызға келетін болсақ, біздің өңірде жыр терме неге кемшін қалып жатыр, неге кенжелеп қалып жатыр деп. Оған көптеген себептер болуы мүмкін деп ойлаймыз. Қазіргі таңда осы Қазақстанда сыр бойы, сыр елі дейміз ғой, сыр елі, жыр елі деп айтамыз. Осы сыр бойында, одан кейін Маңғыстау өңірінде сақталып желісін үзбей келе жатыр. Қалған өңірлерімізде болды дегенмен де жалпы жыршылық, жыраулық қазақ таласының барлық жерінде де болған. Оның ішінде біздің батыс өңірі, Еділ жайықтың бойы, бұл Алтын Орданың нағызғы отаны. Осы жерде сонау Сыпырадан бастап, Асан Қайғы қаз туғаннан бастап, Шалкиіз жырауды айтамыз ба, Махамбет Марабай Мұрат Мөңкеұлы, басқа да мынау одан кейінгі мынау қарекеңдердің ұстазы болған Сартай, Құмар, басқа да аттары бізге белгісіз болып кеткен ақын жыраулардың мекені деп айтсақ болады. Әр өңірдің өзінің жүйріктері бар. Осы Қаратөбе өңірде жаңа біздер Сартайды, Құмарды айтатын болсақ, мынау Шыңғырлау өңірінде де Көшелік деген жырау өткен. Енді мынау Теректі менен сол бөрінің екі ортасындағы Иісі Қазаққа белгілі Марабай жырау. Қаншама біздің асыл мұраларымызды, оның ішіндегі мынау үлкен-үлкен дастандарымызды, батырлық жырларымызды әдебиет қорына қосып кетті. Мол қазынамызды. Сол секілді біздің ақын жырауларымыз бар, мол мұралары бар. Бірақ кейінгі үзілуге себеп деген көп деген бір факторлар болуы керек деп ойлаймыз. Оның бірінші себебі жаңағы біздің шекара бетінде тұрғанымыз, кеңес өкіметінің саясаты, көп деген ақын жырауларымыздың атылып кетуі себеп болуы мүмкін. Сонымен қатар жаңағы ол өнерді ұстанушылар да басқа жақтарға тарап кетті, қудаланып кетті. Тағы бір фактор, мысалға бір өнердің бір саласы бір өңірді жақсы дамыса, тағы бір өнер кемшін қалуы мүмкін. Мысалға сыр бойында жыраулық жыршылық өте жақсы дамығанда, кейінгі мына қазір сыр бойының күйлерін зерттеп шығарып жүрген құрастырушылар, зерттеушілер айтады,
жаңағы сыр бойының жаңағы күйі осы жырдың көлекесіне қалып тасасында қалып қою мүмкін деген сияқты. Бірақ қазір де оларда еңбектен өздерін жаңағы бір қалған мұраларды іздестіріп жаңағы күйлерін дамытып жатыр. Сол сияқты біздің өңірде де осы өздеріңіз бар. Жыл сайын жаңағы балдәурен ұйымдастырып жатамыз. Әртүрлі жаңағы марабайға байланысты болсын. Мерейтойларына орай. Мерейтойларға ақын жыршылардың конкурстар ұйымдастырып жатыр. Бұйыртса жанданады деген ойдамыз ғой енді. Рахмет. Енді жаңа өзіңіз тілге тиек етіп өттіңіз. Балдәурен байқауы соңғы 5 жылда балалар арасындағы Ұлыстық халық шығармашылық орталығының ұйымдастыруымен сол номинация, жыр номинациясын қостық. Енді өзіңіз қазір куәгер болып жүрсіз, сонда қазылық қызмет атқарып жүрсіз. Қазір жалпы мынау жас буынның бағыты қалай жалпы? Жалпы жақсы келе жатыр деп айта аламыз. Енді көш жүре бара түзеледі дейді ғой. Әрине ол біздің байқауда, бұл балаларға арналған байқау ғой. Дегенмен де біз сол балалардың жаттау қабілетіне, орында мүмкіншілігіне байланысты сол бір белгілі уақытқа бөлеміз ғой. 7-10 минутқа дейін. Соның өзінде балалар жақсы дайындалып келеді. Біздіміз қазылық қылғанда сол көріп отырамыз. Әсіресе ауданнан келген балалар, қыздар өте жақсы дайындалып келеді. Сол көрерменнің жаңағы бір қошеметіне бөленіп осы жерде талай куә болғанбыз. Және менің байқағаным сол жыр сайыстарын көріп отқан біздің көрермен, осы біздің жергілікті халық, кейбіреулер айтады ғой, мысалы ой жырды қазір кім тыңдайды, кім түсінеді деген сияқты. Ол қате пікір. Себебі біздің қанымызда бар, біздің бойымызда бар. Сондықтан жаңағы сол халықтың ықыласы, ынтасы, қошеметі содан көрініп тұрады жаңағы. Әрине қанымызда бар екені анық қой енді. Қиқулап, иә, қиқулап айтып. Иә, оны да өзіміз байқап жүрміз. Әрине енді ол сол жыр өнерін насихаттау бағытында жұмыс жасап жатқан сол аудандағы әріптестерімізге, мәдениет саласында жүрген музыкалық мектептерде соларға тәлім тәрбие беріп жүрген ұстаздарға сіздің атыңыздан бір алғыс айтып жіберсек, телекөрермендерге әрине көп көп алғыс. Әрине ол кішкентай бала, бірақ мен ойлаймын біздер балалар жақсы бағытқа пайдаланып жатыр. Қазір мынау гаджеттің дамыған заманында телефонды былай ысырып жыр жаттап отырса, оның өзі балаға көп септігін тигізеді ғой. Әрине сөз сөйлеу бағытында көптеген пайдалар тигізеді деп ойлаймыз. Дұрыс, бағытымыз дұрыс ау деп ойлаймыз. Өте дұрыс. Мынау енді Фархат аға, өзіңіздің репертуарыңызда Наурызбек жыраудың көптеген әндері бар, термелері бар. Жалпы осы Наурызбек жырау туралы бір азыншоғын мағлұмат беріп өтсеңіз. Наурызбек жырау Нұржаубайұлы, бұл Орта Азияға, Қазақстанға белгілі атақты жыршы, жырау атамыз. 1931 жылы сонау Қарақалпақстан өңірінде Мойнақ ауданында Тоқпақ деген жерде дүниеге келген екен. Бұл кісі жаңағы жыраулардың соңғысы деп айтуға келетін адамдар ғой. Өз жанынан сөз шығарып, бірінші терме толғауларды жатқа білу, таңды таң қарып қисса дастандар айту. Әрине қазіргі кезде ондай адамдарды табу өте қиын, сирек деп ойлаймын. Көптеген жандарға ұстаз бола білген, өзінің мектебін қалыптастырған адам Наурызбек жыраудың мақамы, Наурызбек жыраудың жолы деп айтып отырады. Соның стилі деген сияқты өзінше бір өрнек қалыптастырған. Кейіннен мынау Қазақстанға келіп, Алматыда Құрманғазы атындағы консерваторияда, қазақ ұлттық консерваториясында қалған кафедрасы бар. Сол жерде біразғанда еңбек етті, шәкірт тәрбиелеп. 1994 жылы сол Алматы қаласында дүниеден өтті. Енді Наурызбек жыраудың қазір шәкірттері бар. Осы Қазақстанда белгілі Өсербай Сәрсенбайұлы ағамыз. Иә. Тағы да көп деген Қазақстан түкпір-түкпірінде, сонау Қарақалпақстан өңірінде көп шәкірттері. Осы кейін кезде мына консерваторияда Қожа Қайроллаұлы деген өнерпаз, зерттеуші, қазіргі ғалым деп айтсақ болады. Осы Наурызбек жырау туралы көптеген еңбек зерттеулер шығарып, Наурызбек жырау деген кітап шығарды.
Осы жазда 90 жылдығы атталып өтті. Қазақстан көлемінде кейбір жерлерімізде осы Алматы қаласында әсіресе консерваторияда одан кейін мына Маңғыстауда Жаңаөзенде ұйымдастырды. Наурызбек жыраудың 90 жылдығын. Шәкірттері бар, шәкірттердің шәкірттері бар қазір. Енді біздің өңірге байланыстыра айтатын болсақ, біздің Жақсылық Сәрсенғалиев, Қаламқас Орашева деген аға апаларымыз кезінде мынау ғарекеңде судьяны оқып бітіргеннен кейін сонау Қарақпақстанға барып арнайы іздеп барып, бұл кісінің атағы жақсы шыққан, жер жарып тұрған кезі ғой. Барып ол кісіден де жаңа үйреніп, шәкірт болып, сабақ алып, көптеген жаңа жыр термелерін бізге жеткізді. Жалпы осы жырға бет бұру үшін дәстүрлі әнші болып барып жырға бет бұрған дұрыс деп ойлайсыз ба жалпы? Оның ешқандай әбестігі жоқ. Бірінші ән үйреніп, домбыра үйреніп, я болмаса күй үйреніп, жыршылық өнерге бет бұрғанның ешқандай әбестігі жоқ. Негізі жыршылық өнер, жыраулық өнер синкретті өнер деп айтылады. Синкретті өнер дегеніміз ол әнде айта білу керек, домбырада шебер ойнап, күйде тарта білу керек. Жырда айта білу керек, сонымен қатар жаңағы өзі де өлең құрап, өз жанынан сөз шығара білу керек. Жақсы орындаушы бола білу керек, әртістік қабілеті болу керек деген сияқты өзінің көптеген бір нелері бар. Сондықтан жаңағы мына Амандық Көмекұлы ағамыз айтатын, мен жаңа осы жырға, жыр жолына түспей тұрғанда радиодан ғарекең записьтерін тыңдап, жас кезімде жаңағы ғарифолла Құрманғалиевтің әндерін айтып, сөйтіп өнерге солай келгенмін деп айтады. Енді мынау жырда байқап отырсақ, мақамдар өзгеріп отырады. Жаңағы қыздың айтатын жерін бөлек мақамға салады, ер азаматтың айтатын жерін бөлек мақамға салады. Екінің бірі бірден екі әнге ауысып кету қиын ғой. Сол жаңа сол себепті сұрап отырмын. Дәстүрлі әнші болғасын жерде жыр айтқан көбіне көп ыңғайлы және жеңіл болады шығар деп, жаңа өзің айтқан домбыра да шерте білу керек, дәстүрлі әнді де, әдемі әнді де айта білу керек. Соның барлығы бір ыңғайға келетін болып тұр ғой деп ойлап отырмын. Иә, бұл жырдың әуеннің өзгеруінің өзінің бір себептері болады. Мынау жыршылар ұзақ дастандарға, ұзақ терме толғауларды айтқан кезде халықты жаңылдырып алмау үшін, жалықтырып алмау үшін жаңағы әуенді өзгертіп отырады. Әуенді айтып келе жатады да, тез басқа мақамға түсіп, я болмаса басқа ритмге бір ырғаққа түсіп, өзгертіп жаңағы тыңдаушысын жалықтырып алмасын. Енді бір несі, мақсаты бұл эпикалық жырларда мысалға уақиғаға байланысты жаңағы батырдың жауға шапқан кездерін, я болмаса бір қайғылы жағдай болып, я болмаса бір сонда көңілсіз жерлерін суреттегенде кішкене басқаша бір мақамдарға түсіп солай айтып отырады. Сонда ол былай қарасаң, енді қазір музыка тілімен айтсақ, енді опера деп те, симфония деп те, спектакль деп те, кино деп те айтуға болады ғой бұлардың бәрін. Рахмет. Ендеше сол өзіңіздің репертуарыңыздағы Наурызбек жыраудың әдемі сөзді сөйлейін тыңдап алайық. Әдемі сөз дау сөйлейін, баратқан бағыт ағыннан, ренжіп жүрген жерім жоқ, сөйлеп жүрген халқымнан, аяғында бар жүрек, алғада қарай талпынған, көкейде өскен сұлу сөз, бірінен бірі қартылған, қандай жүрек болса да, белгілі шапқан қарқыннан, талайыңнан көрерсің, жігіттер сынап бағыңнан, елдегі жүрген жақсыны, көрмесе көздері сағынған, осы да бүгін тыңдап қал, үйіңе ертең қайтқан соң, айтпай кетті бұл жыршы деп сөз қылып жүрме сыртымнан. Ендігі заман жаңа заң,
Тыныштық мүлгіп атып таң, қуаныштың жалыны шарпыған, сана сезім жетісіп, бос қалмайық ақылдан, айдың күлдің бетіне, аққулар қонып қалқыған, жаршылықтың мәнісі, үгітшісі қалықтың, сөйлеп жүрген ақылдан, болмаса мың арман жоқ, бос қалмайық ақылдан, шашуым осы жақсы сөз, сыбаға болып тартылған, қаш жүйріктің белгісі, шаппанда сайын, жолқынған ай. Ер азамат мұңайыр, ер азамат мұңайыр, жарлылық қысып мал кетсе, қайқаңдайды қазанат. Өкпе бауыр жал кетсе, қартайсаң да жастайсың, ақылды балаң ер жетсе, сын келтіреді ау сүйекке, ер жеткенде кер кетсе, пайдасы тиер туғанға, жақсыға дәулет бақ бітсе, әмірі күшті құдірет, жоқ нәрсені бар етсе, науқасын қайтар арайы, денесі жіпсіп нәр етсе, кәрлік жеңер күн болар, бір сексеннен жас өтсе, азғырғаны шайтанның, туысқанда ұжат етсе, тіл бизар болып атанадай сүйекке біткен сал бөксе. Атанарсың мылжың бас, орынсыз кетсең есіріп, жараспайдай жігітке, ретсіз кеткен ерсілік, жақсының алдай кең болар, сөйлер сөз ау кешіріп, ақылды қызың бой жетсең ай, мінезі жібек есіне бай. Мінезі ай, жібек есіне бай. Көп-көп рахмет. Әдемі дауысыңыз тыңдап алдық. Берік Жүсіп ағамыздың Марабай Құлжабайұлының 180 жылдығын осында атап өткенде айтқан мынандай сөзі бар. Марабай жырауды біздер жер тарғын қобыланды батыр жырын бізге жеткізуші деп білеміз. Жалпы ол кісінің мынандай айтқан сөзі бар. Сол жер тарғын мен қобыландыны шығарған кісінің өзі сол Марабай Құлжабайұлының өзі болу да мүмкін деп. Неге десеңіз, оларды сол жырдың авторы ретінде де қарауға болады деп. Неге десеңіз, қазіргідей ол уақытта жаңағы дискіден немесе видеодан қарап оны күндісін отырып жаттайтын ол уақытта уақыт болған жоқ қой. Бір үлкен бір асқа барды да сол жырды тыңдап алды. Жалпы жырдың бағытын біледі. Тарихын біледі де, әрмен қарай сұлбасын біледі. Соны әрмен қарай өзі жанынан шығарып, дамытып, әрмен қарай жалғастырып кетуі де мүмкін деген әңгіме айтқан болатын. Жалпы осы уақыт қалай қарайсыз? Әрине ол Берік ағамыздың айтуы өте дұрыс. Ертедегі жыршы жыраулар, тіпті ертедегі демей ақ қояйын, жалпы жыршы жыраулар өзі білетін бір дастан болсын, оны орындағанда жетілдіріп, өз жанынан қосып, әдемілеп дамытып отырған. Мына үлкен жыраулар сондай дәрежеге жеткен. Себебі олар көп жылдық жаңағы тәжірибесі бар халықтың алдына шыққанда. Мысалға бір жерге келгенде жырлап отырғанда бір кейбір сөздер айтылмауы мүмкін. Ал тағы бір жерге барған кезде ол ерекше шабытпен, ерекше көңілде отырса, дамыта жырлауы мүмкін. Бұл туралы енді мына сол конференцияда болғанда Берік Жүсіп ағамыз бір америкалық зерттеушілердің бір тәжірибесін айтып өтті ғой. Сол кезде бұлар жаңағы Европадағы бір сондай жыр деп айтайын енді. Сондай жыр айтатын бір адамдар тауып іздеп келіп, оларды қатарынан 5 жыл ма 6 жылына жазған ғой. Сонда бір жылы келіп, ең бірінші олар Кабакта айтады екен. Айтқан кезде оны жазып алып кетеді, келесі жылы жаңа кісілер қайттан келеді. Қайттан келіп жазғанда былтырғыдан кішкене көбірек айтқан. Ұзақтау. Ұзақтау айтқан. Одан кейін үшінші жылы келгенде тағы жазса, тіпті былтырғы алдыңғы жылғы айтқандардан да бөлек, тағы қосып көлемдірек айтып жеткізген. Яғни ол деген сөзіміз жаңа тыңдаушысы болса, іздеушісі болса, оларда ұмыт қалған жерлерін еске түсіріп, шабыттанып, ерекше көңілде отырып айтады мысалға. Марабай жыраудан қобыланды мен ер тарғын батыр жылын
Ильминский жазып алды деген әңгіме бар. Сонда Ильминскийдің біздер ана Марабайдың 100-ші жылдығына орай көптеген бір іздестіру жұмыстарын жасағанбыз. Сонда былай деп айтылады. Ильминскийдің айтуында Марабай далада отырып айтқаннан гөрі жырды студияға барып запис жазады ғой жаңағыдай. Ондай айтылмады деп. Мен ойлаймын, далада еркіндікте қымызды ішіп отырып жаңағыдай. Жан-жағында қолпаштап, дем беріп, шабыт беріп отыратын адамдар болғанда айту бөлікті. Өзіміз де студияға кіріп ән жазамыз ғой. Қамалып қалғанда өзіңді өзің таба алмай қаласың ғой. Ашыла алмай қаласың. Сондай бағыттарда болуы мүмкін ғой жалпы. Жалпы адам табиғатында байланысты болып тұр ғой. Жалпы шығармашылық адамға, өнер адамында ол бір көрермен, айналаға бір публика болмаса жанына бір қошемет. Сонда дем беріп отырса, ол арқаланып жаңағы шабыттанады. Шабыттанып. Енді адам түгілі жылқында киелі мал ғой, малға санаймыз ғой киелі. Дәйгеге қосып қиқулағанда, қиқулап отпаса күнделікті бір күректі 15 минутта айналып келетін ат, қиқусыз дымсыз 22 минутта айналып келеді екен. Шын жүрек дүбір шықса тұра алмайды деген сол ғой. Фархат аға, мынау өзіңіздің репертуарыңызда Есет Қараұлы атамыздың көптеген толғаулары бар. Сол Есет Қараұлы туралы бір телекөрерменге мағлұмат беріп өтсеңіз. Есет Қараұлы деген атамыз бұл Махамбеттер мен замандас, жорық жырау деп те айтсақ болады. Мұрат Мөңкеұлыға ұстаздық қылған. Қазақтың бір айтулы ақындық салада үлкен тұлға болған адам. Бұл Есет атамыз кіші жүздің 12 ата байылы Беріштеген руынан тарайды. Мынау қазіргі Атырау облысының Қызылқоға ауданы бар ғой. Қаратөбемен шектесіп жатыр. Сол жердегі Қарабау деген жерде дүниеге келген. 1779 жылы дүниеге келген. Қайтыс болған жері мына қазіргі Атырау облысының Махамбет ауданының жерінде. Енді Есет Қараұлының жаңағы тауға біткен қайыңның деген толғауы бұл өзінің үлкейген шағында шығарған толғауы. Есет атамыз Исатай Махамбет көтерілісіне қатысқан. Кейіннен көтеріліс жеңілгеннен кейін, көтеріліс тарағаннан кейін көптеген адамдар қудалауға ұшырады ғой. Мынау патшалық Ресейдің сол кездегі несі бойынша. Сол кезде Есет атамыз жер алып, мынау Маңғыстау, Хорезм жағына қарай өтіп, кейіннен үлкейген шағында келген. Енді жаңа өзің тауға біткен қайыңның солқылдар басы жел өтсе деген толғауы бар жаңа. Сол жаңа өзінің өмірбаянын сол жерде суреттеп айтып өтеді. Жақсы, рахмет. Ендеше сол Есет Қараұлының тауға біткен қайыңның толғауын тыңдап алсақ. Біткен қайыңның солқылдар басы жел өтсе, тоғайға біткен жоңышқа солғын тартар күн өтсе, еріні салпы ер аты семірмес қайта жал кетсе, арбадан үркіп жаман ат ер салдырмас жал бітсе, қасына қоңсы қондырмас асылсыз қаймал бітсе, тәңірден тілеп алған ұлдарың сөз қайтарады ау ер жетсе, хан бұрылып қараған, би бұрылып сұраған, ажар болмас арудың 2-15-тен жас өтсе, сылдырлап белін шешінген, азданып аяқ көсілген, алғаның ау жандарым, қадырын кетер күн бұлар айды. Ер қартайып ау жас жетсең, ай.
Qatarga salsan qayıspas Qasqaranar men edim Şabul salsa şarşama Şın tulparıñı men edim Su tögülmes şel soqpas Audarılmas kemedim Qasarısıp kelgende Qap tübine sıymağan Almas kılıç men edim Tege ürünüm ters bitken Tepse jılık sındırgan Qıran bürküt men edim Qartaydımda qor buldım Kün senikö jastarım Kärlikke jetkizse Talaydı görür bastarın Zamanımday özümnün Belsen isken bel gördüm Yeñser isken yer gördüm Jasan ısqan jau gördüm Qorukpadım kaşpadım Bir ötürük bolmasın Tabanım ağıl saspadım Tügel yer dau joldasım Tilektes bolgan dostlarım Sol dövrenin şağında Samarkandı sapırap Aspadım dau saspadım Kandı köylek joldastı Sara altınday saktadım Menin körgen zatım bul Tökpey şaşpay koldanıbaydı Ortalarına ey tastadım aha ey ey Көп рахмет Фархат аға. Енді тағы да өзіңіздің жаныңызға жақын өзіңіздің репертуарыңызда Абыл Тілеуұлының термелері бар, әндері бар. Жалпы сол телекөрермендерге Абыл Тілеуұлы туралы бір тағы да мағлұмат беріп өтсеңіз. Жарайды, мынау жаңа айттым ғой, сыпыра жыраудан басталған бұл Sıpıradan kalan sarkıt deyimiz be. Kazakistan'ın batıs aymağı sol Altın Orda dövründeki edebiyetten susındağın akın jarawlarımız sol stilde, sol söz saptau menen söz çıkarıp jetkizgen koy bizge. Sol batıs öñürdiñ körnekti söz zergerlerinin biri aytuulu akın bolgan Abıl Тілеуұлы. Маңғыстау өңірінде оны жаңа Адайдың бес жүйрігі дегенде соның дәл басында тұрған Абыл ақын 1777 жылы дүниеге келген. Мынау Сәттіғұл халық ақыны Сәттіғұл Жанғабылұлының сөзі бар ғой. Мен сүйген ер Махамбет Абыл ақын өтіпті отты жылдар егесінде деп. Әрине өте айтулы оқиғалар заманына көп болған ақындардың бірі. Абылдың енді түркмен классигі мынау Мақтымқұлы мынау Қарақалпақтың Ақтажы деген бір айтулы ақын қызы болған. Солармен замандас, өнерлес, сапарлас, сапарлас болған. Мынау бір Мақтымқұлдың айтқан сөзі бар екен. Түс көреді ғой, түсінде жаңағы Мақтымқұлы, Ақтажы, сосын Абыл үшеуін көріпті. Сол кезде Мақтымқұлы менен Ақтажы жаңа кеседегі сусынды екеуі семіріп ішіп алған екен дейді. Ал Абыл сол кесені түгел жұтып қойды деп айтты дейді. Сонда бізден кейінгі келер ақын Абыл болады ау деймін, мықты ақын деп сөйтіп айтқан екен дейді. Мынау енді Абыл ақынның әліппесі деген бар. Абыл ақынның тойбастары деген бар. Ертеде мынау қызды ұзатқан кезде тойбастар айтылады ғой. Міндетті түрде ғой. Жалпы енді қазірде де тойбастар айтамыз ғой біздер. Иә. Әлі сол салтымыз қалмаған. Ғарекеңінде өзің айтқан бір тойбастары бар. Мына Абыл ақынның тойбастары бір ұзатылып отырған қыздың тойында айтылған. Ол кезде жаңа қыз ұзатылған кезде сол қыздың мәртебесін арттыру мақсатында, атақ даңқын арттыру мақсатында, қызды дәріптеу мақсатында жаңа белгілі ақын жырауларға тойбастар айтқызған. Мынау сол Абыл ақынның тойбастары. Жақсы, енді сол Абыл ақынның тойбастарын сіздің орындауыңызды тыңдап алсақ. Жақсы. Bismillah.
da söz bastadım jurtça mağat. Şarasar bir Allah'a kılsan tağat. Bir elin bir elin men kıldın talap, talabın kabul bulgay kuday kalap. Osu jerde senin toyun bar degenge kus bolup şıp geldim baylap kanat. Süretin kordun kızı revuştay, koyayın bir özünday onğa balap. Yarıpte 29 keler miyim? Bilgenge ölün degen emes kıyın. Alkada kızıl tılda usayratayın. Әлі өмет күнде болмас мұндай жиын. Жарқыным өлең айттым жиыныңдай, өлеңім талғұрықтың қиынындай. Жел сөзді тәңірім берген ағытайын, өзгедей отыр алман тыйылып ай. Әргімнен пелде-пелде өтер заман, жүргенде жанұядай есен аман. Тойыңды біз бастадық разы бол, әркелеп ай сөйле алмас кейбір жаман ауы. Өлеңім айтсам шекер тәтті балдай, дем берсе тіл мүдірмес жаббар алдай. Қарасам беденіңе әдемі екен, ен удан кесіп алған құбат алдай. Қай жалған мына жалған дүние жалған, жалғанда мынау пәни кімдер қалған. Сәтінде сәрсенбінің той жасапсың, теректің ой қабілетке жаббар алдың ауи. Ulum ulugumnun kuduğunda, ulugum malga jayla utunuğunda. Koymadı qatarıtıp kelmesime, özüngnün kuyqulzuğan kılağında. Dünyede yürmennin ongısınday, ketesi siz bir elge jolğısınday. Asau turat közündey kürkem kurbim, basıngnın esti uşedim buldusunday. Közün bar közde uyuqtın şarasınday, köngülün bäybişenin sabasınday. Ardaqtap älpiş degen atananın, közünün ağı menen karasınday. Asau turat közündey kürkem kurbim, jat elge tanımaytın barasın bay. Ежелден ақшариғат Аллан қосқан, жат елге танымайтын бауыр басқан. Жарқыным көңілің суыт буының бекет, ажырап шыққаннан соң бауыр достан. Жарқыным риза бол шариғат қой, атымтай жомарттай бол сақилықта. Кеткейсің тастай батып судай сіңіп, қосын жегер піріңнің бақилықта. 15-те ойма оттай үлгілген қызы, шылғауды қоймақ балдан шылғанған қызы. Күніне бір сөйлеуге бұлданған қызы, аяғын әзер басып бір қалған қызы. Көңіліне ата-ананың қараймын деп, құрбыны құрметтеуден құр қалған қызы. Жүгірдім жүген алып ақ табанға, сыртыңнан асық болдық мақтағанға. Сыртыңнан естуші едік мырза қыз деп, білеріміз ау әлде өтірік әлде шын ба яуы. Бәрінде білуші едім әр нұсқаның, сыртыңнан сөз айтпаған дос дұшпаның. Салғандай таразығай тең құрбымен, артықты өзге қыздан қырық мысқаның. Артықты қырық мысқалың өңгесінен, ойнайды өргім күліп теңдесімен. Бір асыл заманында өсендей бұлар, орыстың бетін аппақ теңгесінен. Болғанда сыртың самал алдың көше, алғысын астана жұрт алдың неше. Орамал қызыл шарқат қия тартып, кеткелі сен отырсың туған жерден. Назыңды мұндағыдай кім көтерер, есіңе сонда түсер әке шешең. Есіне жаратқанның бойың дұсын, көп көрнек алдың қойын кейінгісің. Сәрсенбі сәтті күні той жасапсың, басыңа қондырыпсың дәулет құсын. Осындай той мереке болған кезде, дулатып базар еттім қыздың түсін. Қыз кетсе қызық кетер көшпел елден, қаз кетсе үйрек ұшар айдың көлден. Орамал қызыл шарқат қия тартып, кеткелі сен отырсың туған жерден. Ақбетің әйнегіндей орын бордың, шашың бар пәнеріндей жайған тұрдың. Көп қаздың ортасында ақ қусында, бөлекті құрып ішінде сенің орның. Бал шайнап шекер жұтқан ақ сұңқырдай, рақатын талай көрдің айдың көлдің. Бір күні қаралашын кетсе қағып, іреңін ай кетірерсің талай елдің ауы. Бетіңе опа сүйкеп жақтың далап, әуелден ақмай қылған құдай қалап. Үркерді екі көзің жарқырайды,
toymastay didarına kurbun karap. Betiniz bet bitkenin ademi soy, tangalar ajarınday körgen küsü. Alsan gaziz görkün köz tartkanday, tüsünden nege ketsin kelgen küsü. Jarkanım osu toyun bulgan toyun, ak kuday aydın gülge kongan toyun. Demetken talay kurbun kapı karap, kapalık işlerinday bulgan toyun. Jark edip körüngenday altın sargan, dünyay kızıl tülka waskan kırdan. Jalganın jılıstağın jılısınday, ele ümet ay osu menen bolun rizav. Рахмет Фархат аға, көп-көп әдемі әніңізге, әдемі сұхбатыңызға. Тыңдарманын тамсандырған, күй шертіп, ән салдырған Інжу Маржан өз мәресіне жетті. Сүбелі сұхбат құрған қонағымызға айтар алғысымыз шексіз. Ұлт өнері өлмесін деп өздеріңізбен бірге болған мен Мәулет Өтемісұлы.